Амансыздар, құрметті көрермен, аймақтың бастар насында жаңалықтар студияда ақпараттар легмен Гауқар Муса, Суырда аудармада Айгүл Жұмаш қызы. Көксу ауданында 2019 жылы шағын кәсіпкерлікте өндірілген өнім мен көрсетілген қызмет көлемі 10 миллиард 275 миллион тенгеге жеткен. Салық пен басқа да төлемдерден бюджетке 875 миллион тенге түскен. Осылай деген аудан әкімі халық алдында есеп берді. Өткен жылдың жеткен жетістіктерін айтып, алдағы мақсат міндеттерді белгіледі. Көксулықтардың 2019 жылы әлеуметтік экономикалық салалар бойынша жеткен жетістіктері көп. Мәселен, өткен жылғы есептік кездесуде көтерілген 21 мәселенің 17-сі шешімін тауып, 4-теуі бойынша жұмыстар атқарылуда. Яғни, арық жүйелері мен мәдениет ошақтарын салу және құрылыс жұмыстары. Аудан әкімі ағымдағы жылы бұл түбегейлі орындалатынын жеткізді. Сондай-ақ, заңды және жеке тұлғалардан 348 өтініш түсіп, жартысына жуығы қанағаттандырылған. 184 түсініктеме берілді. Олардан көтерген мәселелер кәсіпкерлікті дамыту, жер мәселесі, тұрғын үй, коммуналдық шаруашылығы, архитектура, жол сапасы, ауыл шаруашылығы және әлеуметтік салаға қатысты. Келіскен өтініштердің барлығына заңның белгіленген мерзімде жауап берілді. Ауданда көгілдір отынға қосылу мәселесі де қарқынды жүріп жатыр. Балпықпи ауылында 16-1 шақырым, орта қысымда 43 шақырым, төменгі қысымда газ құбыры тартылып, бүгінгі күнге 2000 тұрғын үйдің алдына жеткізілген. Қазіргі таңда 267 абонент табиғи газ жүйесіне қосылды. Алдағы уақытта оның санын 3354-ке жеткізу жоспарда. Сондай-ақ, ауданымыздың 14 елді мекен газификация бойынша жобалау жұмыстары жүргізілді. Бұл Мұқыры, Жамбыл, Бесқайнар, Лиха Тамшыбай, генерал, 10 жылдық Қазақстан, Жарбөзек, Қостоған, Мұқанши, Көксу, Бекетті, Еңбек, Қазақ, Жетчел, Мұсарек, Мамбет ауылдарының 14 проектісі қазір бастау жасалында. Сонымен қатар, Көксуда мемлекеттік атаулы көмек 1529 отбасына 845 миллион тенге сомасында тағайындалды. 2018 жылы 219 отбасына 54,5 миллион тенге төленген. Ал табысы аз 183 отбасына 3,9 миллион тенге тұрғын үй көмегі берілді. Әкім есебін халық құлақ түріп тыңдады. Себебі жетістікпен атқарылған жұмыс жетерлік. Арасында өз өтініштерін білдіріп, көмек сұрағандар да бар. Менің екі кішкентай балам бар. Біз 13-ші көшеде тұрамыз. И біз апамыз садигіне барамыз. Қазір жұлдызда орын жоқ болғаннан кейін бізге сол жол жүру қиындық туғызып жатыр. Сол ата-аналардың атынан сізге ұсынысымыз, жұлдыз садигінің жанындағы бұрынғы спорт мектебінің ғимаратын садик ашып беруге ықпал етіп көмектесуіңізді сұраймыз. Мынау халықтың сұрауы бойынша оны бюджет есебінен күрделі жұмыстарын жүргізіп, өзіңіз айтқандай балабақшаға қайтадан қосып беруге жұмысымызды атқарамыз. Бұл енді бір жылдық жұмыс деп ойлаймын, үлгереміз деп ойлаймын, бірақ енді қаражаттың бөліміне байланысты болады. Біз қазір жобалық құжаттаманы жасауға қаражат бөлуге осы ақпан наурыз айында қарастырамыз. Одан кейін бітіргеннен кейін құрылысын жүргізуге қаражатты сұраймыз облыстан. Жиынға қатысқан облыстық мәслихат хатшысы Сұлтан Дүйсенбінов атқарылған жұмыстарға оң бағасын берді. Ауданда халық тұрмысын жақсартуға бағытталған шараларды жүргізіп, бірқатар салада жұмыс қарқынын күшейтуді ұсынды. Құрылыс жұмыстарының көлемін арттыру, нұрлы жер, бақытты отбасы, 2020-2025 мемлекеттік бағдарламаларын белсенді іске асыруды. Өзін-өзі жұмыспен қамтыған және жұмыссыз азаматтарды жұмыспен қамтудың белсенді шараларына тартуды, әлеуметтік мәні бар азық-түлік бағасының көтерілуіне жол бермеу, тұрғындар арасында міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру бойынша түсіндіру жұмыстарын күшейтуді ұсынамын. Айта кетейік, Көксу ауданының әкімі жылдық есеп беру алдында 10 ауылдық округті аралап, тұрғындарды жеке сұрақтары бойынша қабылдау өткізген. Бұл қатарда атаулы әлеуметтік көмек, тұрғын үй құрылыс, ауыл шаруашылығы мәселелері қаралды. Алмат Хамид, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Қант диабеті жас талғамайды. Республика бойынша 3000-ден аса бала қант диабетіне шалдыққан. Олардың 11% Алматы облысында. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы сарапшыларының айтуынша, әлем бойынша бұл ауру балалар арасында дендеп барады. Әрбір 500-ші бала 200-ші жасөспірім қант диабетімен ауырады екен. Алматы облысында қант диабеті диагнозымен тіркелген 34099 адам бар. Оның 33744-і ересектер, қалғаны 18 жасқа дейінгі балалар. Средний статистический адамды алсақ,
который штенкемен ауырмайды. Если қантын тәнертен тамақ ішпей алсақ, қанты болу керек нормада 3-5, 5-5 миллимоль на литр. Но қазіргі заманда, в связи с тем, что бешеный темп современной жизни, безобразное питание, безобразный образ жизни привел к тому, что нормативы совершенно нарушились. Қазір 3-5, 5-5 деген редко у кого найдете. Қант диабеті бұл қанда қант мөлшерінің көбейіп кетуінен пайда болатын ауру. Аталмыш дертпен барлық жастағы адамдар ауырады, дейді мамандар. Тіпті жаңа туған сәби де осындай дертке шалдығуы мүмкін. Себеп қант диабеті генетикалық жолмен ата-анадан балаға беріледі. 3-5%, если мамасы ауырса, балада сахарный диабет болуға мүмкін. А если әкесі ауырса, 5%-ға дейін барады. Көп мамашылар не істейді? Балаларын ақша бере салады, олар барады магазинге. Неше түрлі кереешке, чипсы, напитки, одан қалса энергетический напитки. Неше түрлі бәлелерін бәрін алып, жейді. Мына кішкентай бүлдіршіннің есімі Айару, Қызылағаш ауылының тұрғыны, 7 жаста, 3 жылдан бері сусамыр дертіне шалдыққан. Анасының әр таңы қан құрамындағы қант мөлшерін тексерумен басталады. Глюкометр, тест таяқшалары, бұл құралдардың тілін Назгүл Секілбаева жетік меңгерген. Қазір үй жағдайында өзім күнделікті 5 уақыт тексеріп отырам. Қант диабеті бірінші тип инсулин зависимый дейді, тәуелді, инсулинге тәуелді. Сондай диагноз қойылды, содан бері, 3 жылдан бері мені эндокринологияда учеттамыз. 6 айда бір келіп, осы облыстық больницаға ем алып тұрамыз. Жолына 2 рет. Айару секілді инсулинге тенінген өңірде 355 бала бар. Ең кішкентай науқас әлі жасқа толмаған сәби. Мамандар осы ретте аурудың көбеюі мен жасаруына алаңдаулы. Егер ауыз қуысының кебуі, жиі шөлдеу, себепсіз шаршау және көру қабілетінің нашарлауы сынды белгілер байқалса, міндетті түрде дәрігер қабылдауына жазылу қажет. Бұл сусамыр дертінің симптомдары болуы мүмкін. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Жыл басынан бері өңірлік автокөлік жолдарында 70-ке жуық адам құтқарылды. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті мамандардың айтуынша, қауіпті аймақта қалғандардың көпшілігі құтқару қызметінің СМС ескертулерін елемеген. Осыған орай департамент басшылығы Жетісу медиа алаңында арнайы брифинг өткізді. Қыс автокөлік жүргізушілер үшін ең қауіпті кезең. Жазатай оқиғалардың көбісі осы уақытта болады. Апаттың негізгі себептері мұз, қарлы боран мен жүргізушілердің қарапайым өрескелдігі. Қайғылы жағдайлардың алдын алу мақсатында құтқарушылар күн сайын облыстың барлық қауіпті учаскелерінде кезекшілік етеді. Алайда апаттан ешкім сақтандырылмаған. Біз енді сапар болғаннан кейін жан-жаққа көп шығамыз ғой. Жаңағы мына Сарқан ауданына барамыз көбінесе, Алакөл жаққа. Ояқтың жолдары енді өте нашар, айнанбалы жолдар асобіне. Сол жерде жаңа көп тұрып қалған көліктер де болды. Соны айтарым жаңа запаскалардың жаңа дөңгелектерін қарап алса, жолға шыққанда тексеріп жаңағындай. Өздеріне жақсы ғой енді. Зардап шеккендерге жедел көмек көрсету барысында төтенше жағдай қызметкерлері медициналық құтқару орталықтарына жүгінеді. Нысан заманауи реанимобильге ие. Аталмыш көлік жаңа технологиялармен қамтылған. Мұнда дефибриллятор, өкпені жасанды желдету аппараты, жарақаттанған және арнайы төсек орындарды жылытуға арналған экватор да бар. Айта кетейік, қыс мезгілінде бұл нысан жылыту пункті ретінде де қолданылады. Алматы облысы аумағында қар құрсауына қауіпті 35 аймақ бар. Оның 16-сы республикалық жолдарда және 19-сы облыстық маңызы бар жолдарда. Қазақавтодор, Қазавтожол мемлекеттік мекемелерімен байланыстамыз. Олардың хабарлауы бойынша жолдардың жабылғанына байланысты СМС хабарлама арқылы, дәрмен мобильді қосымша арқылы және бұқаралық ақпараттар құралдары арқылы адамдарды хабардар етеміз. Еске салайық, Алматы облысында 6 медициналық құтқару пункті жұмыс істейді. Олар республикалық маңызы бар автомобиль жолдарының ең қауіпті учаскелерінде орналасқан. Құтқарушылар мұқият болуды ескертеді, себебі жол қателікті кешірмейді. Айзада Оразалы, Дамир Анитов, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы.
Еріктілер жылындағы еріктілердің жаңа бастамасы облыстық төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері өңір волонтерлармен бірлесе жұмыс атқармақ. Биылдан бастап әр түрлі төтенше жағдайлардың алдын алу жұмыстарын жүргізеді. Осылайша қарым-қатынаста болу үшін екі жақ келісім шарт жасасып меморандумға қол қойды. Ең алдымен төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері Жас Отан жастар қанаты еріктілермен кездесіп, еркін форматта жиын өткізді. Алдағы бірлесе атқарар жұмыстарға жоспар құрып, өткен жылғы жұмыстарды саралады. Мамандардың айтуынша, былтыр еріктілердің қатысуымен өрт қауіпсіздігінің алдын алу бойынша 15 мың адамға түсіндірме жұмыстары жүргізілген. Кездесу соңында екі жақ өзара келісім шарт жасасып, меморандумға қол қойды. Алматы облысының төтенше жағдайлар департаментімен біздермен тығыз байланыста жұмыс жасайтын ол Жас Отан жастары. Сонымен қатар Қызыл Жартай қоғамдастығы бізбен тығыз қарым-қатынаста жұмыс атқарады бізбен бірге. Бүгінгі қауіпсіздік басты назарда акциясы аясында қос тарап өкілдері су басу қаупы бар аймақта орналасқан жеке сектордағы үйлерді аралады. Әр үйелеріне өрт қауіпсіздік шараларын түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Акция аясында су басу қауіпті аумақтарында арық жерлерін тазалау жұмыстары өткізілді. Мамандардың мәлімдеуінше мұндай шара бұған дейін де ұйымдастырылған. 9-15 ақпан аралығында өткізілген қауіпсіз қала акциясы аясында ашық және апатты күйдегі люктер тексерілген. Нәтижесінде қала бойынша 32 люк апатты күйде және ашық күйінде тұрған анықталыпты. Сонымен қатар шара барысында су басу қаупі бар аймақта да мониторинг жұмыстары жүргізілді. Бүгінгі күні 100-ден астам үйлер араланды. Оның ішінде екі үйде газ кему датчигі мүлдем қосылмаған, екі үйде моржаны жалпы сыпалау жауып тастаған. Бұл кемшіліктердің бәрі дер кезінде орындалып, еріктілердің көмегімен арнайы жаңағы белгілер, жадынамалар таратылды. Рахат Рахымжанов, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Жас полицейлер ерлігі. Сарқан ауданының тәртіп сақшылары Олжас Тұрсынханов пен Азат Қасымхан аса ауыр қылмыс жасаған күдіктіні ұстады. Ол азамат 23 қаңтар күні Алакөл ауданына қарасты Қабанбай ауылында өз танысын пышақтап өлтіріп, ізін суытпақ болған. Алайда күдікті Алматы Өскемен бағытының 426 шақырымында көліктерді жіті тексеру кезінде қолға түскен. Сарқан аудандық полиция бөлімінің жас қызметкерлері дереу аудандық полиция бөліміне тапсырған. Анықталғандай, Д есімді азамат бұрын соңды істі болмаған. Қазір 1975 жылы туған азаматқа қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Жас полиция қызметкерлері, халқымыздың тыныштығы біздер үшін өте маңызды. Бұл ісімізді ерлік деп санамаймыз. Қиын жағдайға тап болғандарға көмектесу біздің абыройлы міндетіміз, дейді. Ал аудандық полиция бөлімі бастығының міндетін атқарушы жас жігіттердің ерліктерін бағалап алғыс хат табыстады. Айта кетейік, ерлік көрсеткен тәртіп сақшылары аудандық полиция бөлімінде 2 жылға жуық уақыттан бері қызмет етіп келеді. Кісі өліміне қатысты күдіктіні ұстаудың біздің қызметкерлер Сарқан ауданының аумағында дәлірек айтсақ, Алматы Өскемен тас жолында жүргізді. Алғашқы іс жүргізу әрекеттері жүргізілгеннен кейін ұсталған тұлға ары қарайғы тергеу әрекеттерін жүргізуге Алакөл ауданының полиция бөліміне тапсырылды. Іс-шараға белсенді қатысып осы біздің қызметкерлерімізді жас 24-25 жастағы қызметкерлерімізді марапаттау рәсімін өткіздік. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының қызметкерлері журналистер үйінде электронды үкімет порталы және EGOV Mobile қосымшасы туралы түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Жалпы электронды үкімет порталы арқылы 580-нен астам мемлекеттік қызмет түрі көрсетіледі. Мәселен, басқа қалада жүрген жандарға қажетті құжат керек болса, дәл осы портал арқылы небәрі 1-2 минут ішінде алуға болады. Мамандардың айтуынша, былтыр 3 миллионға жуық қызмет көрсетілген, соның ішінде 1 миллионға жуығы электронды түрде жүзеге асқан. Сондай-ақ өткен жылы облыста 716 мыңнан аса тұрғын цифрлық қолтаңба алыпты, ал биыл жыл басынан бері тағы 110 мыңға жуық адам электронды үкімет порталының қызығын көре бастаған. Электронды цифрлық қолтаңбаны үшін оны міндетті түрде бірінші рет алған кезде міндетті түрде халық қызмет көрсету орталығына бару керек. Сол жерде егер жеке куәлігіңізге жаздырсаңыз 3 жылға жазып береді, ал жаңағы флешкаға, флеш носитель дейді, оған жазғызсаңыздар 1 жылға жазғызып береді. Одан кейін халық қызмет көрсету орталығына барғаннан кейін жаңағы электронды
ЕГОВ қосымшасына тіркелу үшін телефон номеріңізді бір рез база мобильных граждан дейді ғой, соған міндетті түрде тіркелуіңіз керек. Абай Құнанбайұлы, ұлы дала тұлғасы Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде ақынға арналған ғылыми семинар өтті. Онда ағартушының өмірі мен шығармашылығы талқыланып, бөлімдері жатқа оқылды. Керегіз боз балаға таланттылық, әр түрлі өнеріне жақсы қылып, кейбір жігіт жүреді мақтан билеп, сыртқа пысып келеді сөзге сынап. Әдетте техникалық пәндерді тереңдеп оқитын жастар әдебиет әлемінен алшақ боп жатады. Десе де бүгінгі шарада олар ерекше ғырынан танылды. Абай Құнанбаев өлеңдерін мәнерлеп оқып, қара сөздерін жүрекпен жеткізді. 40-қа жуық білімгер қатысқан шараның мақсаты да сол. Бас ақын мұрасын барлығы білуі тиіс. Ғылыми семинарымыз біздің Абай атамыздың 175 жылдығына арналған өте керемет әсер етті. Тек қана шәкірттерге емес, мынау профессорды оқытушы қауымда бір моральды түрде дүрсілкініп қалды. Өйткені Ұлабайдың тәлімі, Ұлабайдың өлеңдері, Ұлабайдың ұстанымы, дүние көзқарасы барлығымызға таусылмас мирас, таусылмас үлкен моральдық потенциал. Әдеби кешке келген қонақтар арасында номер 15-ші орта мектептің оқушысы да болды. Бейбіткіл Құранбек ұлы ақынның жырлары мен қара сөздерін мүдірмей жаттаған. Жеткіншек 3-ші сыныпта оқиды. Ол білім және ғылым министрі жолдаған Абай өлеңдерін оқу эстафетасын облыстық тілдерді дамыту басқармасының басшысына жолдады. Мен Абай Құнанбаевтың өлеңдерін оқығанын атамын. Мен де өскенде Абай Құнанбаев дейді. Философ болғым келеді, композитор, ұлы ақын болғым келеді. Абай Құнанбаевтың өлеңдерінде отбасыға мағына береді, тәлім тәрбие береді. Жалпы Жетісу мемлекеттік университетіндегі Абай рухына арналған шаралар қаңтардың басында басталған. Ұйымдастырушылар талантты тұлғаны тәлімгерлерге дәріптеу жыл соңына дейін жалғасатынын айтады. Айзада Оразалы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Ел іші, өнерген іші, Талдықорған қаласындағы мәдениет сарайында ұлт құндылығын дәріптеп жүрген дәстүрлі термешілер бас қосты. Кеш ұлы дала әуені деп аталады. Ұйымдастырған Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармониясы ұжымы. Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына орай өткізілген шараға өнерпаздар облыстың түкпір-түкпірінен келді. Олар Абай ауылы Жидебайда өрбіген оқиға желісі бойынша қойылым қойып, Жетісу жерін әнге бөледі. Кеш аясында Абай Құнанбайұлының қара сөздері мен өлеңдері оқылды. 2,5 сағат созылған концертте ұмыт бола бастаған өсиетті термелер орындалып, домбыра үнімен үлесім тапқан әндер шырқалды. Мырзахмет Мұқаманов, Өмірғұлай Ниязов, Әліби Бегайдар, Абылайхан Қармысов сынды елге танымал өнерпаздар өнер көрсетті. Осы 2020 жылдың басын, қаңтар айын осы Алматы облысы мәдениет басқармасымен бірлесе отырып, дәстүрлі ән жыр термеде белгілеген болатынбыз қаңтар айын. Осы дәстүрлі әнді, дәстүрлі жыр термелерді дәріптеу мақсатында біз енді жоспар бойынша келесі айды классикалық музыка айы деп отырмыз. Енді келесі айға біз классикалық әншілермен классикалық музыканы дәріптеу мақсатында жұмыс жасаймыз. Еңбекші Қазақ ауданында жасөспірімдер арасында бокстан чемпионат басталды. Оған өңірдің түкпір-түкпірінен 200-ден аса спортшы қатысып жатыр. Еңбекші қазақтық Қайсар Медетбек болашағынан үміт күттірер жас спортшылардың бірі. Бокспен айналысып жүргеніне биыл 4-ші жыл. Осы уақыт аралығында ол өңіраралық чемпионаттардың бас жүлдегері атанып, аймақтық біріншіліктің қола жүлдесін иеленген. Бүгінгі жекпе-жектеде өз күшін тағы бір мәрте дәлелдеді. Қарсыласына одан 2 есе соққы көбірек беріп, жеңіс тұғырынан көрінді. Олшақтар арман, олимпиада әлем чемпионы ол.
бокстан. Облыстық бокс чемпионаты 2006-2007 жылы туған жасөспірім арасында ұйымдастырылды. Онда жеткіншектер 15 салмақ дәрежесі бойынша жұдырықтасты. Шараның басты мақсаты спортшылардың қабілетін арттыру, олардың мүмкіншіліктерін жетілдіру. Балалардың легі өте жақсы. Боксқа деген құштарлықтары өте керемет. Жасөспірім балаларға Азия чемпионаты бар биыл. Соған қатысуға әбден мүмкіндік бар. Алматы облысының боксшылары қазір айтқанда Қазақстан біріншілігі Азия чемпионаттарына қатысып жатыр. Қазір тек қана ұлдар емес, қыздар боксында біз көтеріп жатырмыз. Алматы облысы осы өзіміздің осы Шелек өңірінің өзінен Алматы облысы чемпионатында 4 қызымыз чемпион болды. Қазір Қазақстан біріншілігіне қатысып жатыр. Жасөспірімдер арасындағы бокстан облыстық чемпионатқа 220-ға тарта спортшы қатысып жатыр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, кілең мықтылар алаңға жұдырықтасып, чемпиондық атаққа таласуда. Жарыс 5 күнге созылмақ. Нәтижесінде жүзден жүйріктер анықталып, аймақтық чемпионатқа жолдама алмақ. Әмина Құдайберген, Аманжол Жұмекешев, Жетісу арнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.